ал францияда мигранттар ереулі ұйымдастырды олар көші заңының қатаңдатылуына қарсы Тісті заң жобасының талқыланып келе жатқанына бірнеше ай болды мұндағы мақсат босқындар санын азайту бүгінде францияда 7 миллион шетелдік тұрады екен бұл жергілікті халықтың он проценті оларды жайғастырып бағып күтуге кететін шығын түсетін пайдадан әлдеқайда көп 54 миллиард евро шамасында сол себепті енді сырттан келгендер үшін талап қатаңдатылуы мүмкін билік оларды француз тілінен емтихан тапсыруға міндет реттеуді көздеп отыр сондай ақ елден шағын жағын жеңілдетуге ниетті бірақ мұнымен мигранттар да құқық қорғаушылар да келіспей отыр кейінгі отыз үш жылда осымен отызыншы заң жобасы әзірленіп жатыр бұл францияға енді келгендердің ғана емес бұрыннан осында тұрып жатқандардың да өмірін қиындатады билік экономика үшін тиімді кәсіп бойынша заңсыз мигранттарға жұмыс істеуге мүмкіндік береміз дейді алайда шындығында олай болмай қалуы мүмкін videre, lumik, францияда тұрып жатқан мигранттардың өмірі қиын өйткені олар өзгелерден көп жұмыс істейді бірақ басқалар секілді салық төлейді сонда да құқығы шектелген